Білім беру демекші, жылдағы дәстүр бойынша жауап мамандар бүгін мектептердің жаңа оқу жылына дайындығын жөнінде есеп берді. Әрине барлық жөндеу жұмыстары аяқталды. Оқулықтар жеткізілді деп айтуға әзірге ерте. Десе де неше білім ордасы жұмыс жасайды, қанша оқушымен жас маман мектепке қабылданатындығы жөнінде деректер нақтыланған. Ол жөнінде әріптесім Ердәулет Байдуллаев айтып беруге әзір, кезек Дәйекті сан айдарында. Рахмет, Қане. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Қазір еліміз бойынша 7000-нан астам мектеп бар десек, биыл оларда 2 миллион 900 мың оқушы білім алады деп күтілуде. Ерекше атап өтетін бір жайт, жаңа оқу жылы алдында 10 мың жас маман жұмысқа қабылданды, ал білім ордасының табалдырғын алғаш аттайтын бүлдіршіндеріміз бұдан әлде қайда көп. Атап айтсақ, 369 мың. Елімізде 7000-нан астам мектеп бар дедік. Дәл қазіргі жағдай бойынша олардың қатары 16 жаңа нысанмен толықты. 42-ке дейін тағы 75 ашылады деп күтілуде. Ал оқушы санының аздығы тағы басқа себеппен жұмысын тоқтатқан мектептер де бар. Олар 46. Тұрғындары бар, бірақ білім ордасы жоқ. Ауылдың балалары көрші елді мекенге қатынап оқуға мәжбүр. Жергілікті әкімдіктер келтірген дерек бойынша бұл мақсатқа 768 автобус ұйымдастырылған. Олар 2278 оқушыны тасымалдайды. Мұндай қызметпен қамтылмаған оқушылардың саны 510 екен. Бұл бүлдіршіндер негізінен сол мектебі бар елді мекендегі туыстарының үйінде тұрып білім алуда. Әр бала алаңсыз білім алу үшін киім кешек және қажетті құрал жабдықтармен түгел қамтылуы шарт. Осы мақсатпен әлеуметтік аз қамтылған отбасылар үшін 1 тамыздан бастап мектепке жол акциясы ұйымдастырылды. Былтыр осындай шара арқылы еліміз бойынша 2,5 миллиард теңге қаржы жиналған. Оған 320 мың оқушы көмек алыпты. Биылда отандастарымыз барынша жомарттық танытса, 300 мың бүлдіршіннің білім ордасына уақытылы баруына септігін тигізеді. Әне, бүгінгі күннің дәйекті сандар осындай. Қызықты ақпарларың рахмет, ал біз жаңа оқу жылына дайындық туралы тақырыпты әрі қарай өрбіте түсейік.